Қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен өте дәмді шоколадты құймақтар дайындаймыз. Алдымен жұмыртқа мен шекерді жақсылап араластырып аламыз. Үстіне бөлме температурасындағы сүтімізді құйып, араластырып, соңында електен өткізілген ұн, какао және содамызды саламыз. Үстіне қайнаған ыстық суымызды құйып, жақсылап бір араластырамыз. Дайын болған шоколадты массамыздың үстіне сұйық майымызды құйып, араластырып, кейін қызып тұрған табаға кішкене майды жағып жіберіп, құймақтарымызды пісіреміз. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, достар. Дайындалуы өте оңай. Біздің құймақтарымыз өте дәмді болып шығады. Астарыңыз дәмді болсын.